Қазақстан мен Ресей аумағы арқылы Азия мен Европаны жалғайтын жоғары жылдамдықты теміржол магистралі салынуы қажет. Бұл ауқымды жобаны жүзеге асыруды бүгін Ресейдің Сочи қаласында өткен жоғары Евразиялық экономикалық кеңес отырысында мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев ұсынды. Елбасы алқалы жиын барысында бірқатар маңызды мәлімдемелер жасады. Әсіресе инфрақұрылымдық жобалар мен қаржы саласының дамуына баса көңіл бөлді. Мәселен, кеңесте көтерілген мәселелер бойынша арнайы жұмыс тобын құру қажеттігін айтты. Сондай-ақ Евразиялық экономикалық одақтың жаңа теміржол магистралін салумен Каспи және Қара теңізді жалғайтын инфрақұрылымдық желіні қалыптастыру маңызды міндет, деді Нұрсұлтан Назарбаев. Сонымен қатар елбасы Астанадағы Экспо-2017 алаңының мүмкіндіктеріне тоқталып, оның тұтас одақ аумағындағы қаржы, жасыл технологиялар және IT салаларының дамуына зор серпін беретінін алға тартты. Уважаемые коллеги, мы создали в Евразес общую таможенную территорию и единый емкий рынок. Сообща координируем экономическую политику в ключевых отраслях. Как известно, на базе международной специализированной выставки Экспо-2017 в Астане, в Казахстане сейчас создаются три международных центра. Первый по финансам, по зеленым технологиям и IT-стартапам. Таким образом, весь выставочный комплекс будет далее служить задачам инновационного устойчивого развития. В этой связи предлагаю, первое, приглашаю финансовые институты стран Евразии использовать возможности Международного финансового центра Астана, который открывается 4 июля этого года. Второе, проводить территорию Экспо мероприятий финансового блока Евразии, включая заседания вспомогательных консультативно-совещательных органов деловых советов. Третье. В рамках реализации цифровой повестки предлагаю на территории Экспо на базе будущего международного технопарка IT-стартапов организовать работу офиса управления цифровыми проектами и инициативами в рамках Евразес. Для полноценной работы экспортной площадки будут созданы для вас все необходимые условия.